Мен станоктық графика факультетінің 5-ші курс студентімін. Менің артымда тұрған серия графикалық жұмыстарымның бірі. Олардың тақырыбын теңіз түбінен деп қойдым. Жалпы балықтар ол құштарлық пен үйлесімдіктің белгісі. Бірақ христианствода олардың сипаттамасы біраз басқаша болып келеді. Олар философский тас сияқты судың ішінде дүниеге келіп, сол жерде өмір сүреді. Сондықтан балықтарды үнсіздіктің белгісі деп қойған. Жалпы балықтар 90% өмірін суда сүріп, қозғалыста сүреді. Өзім қозғалыс пен динамиканы жақсы көрем, сондықтан өз дипломдық жұмысымда оны көрсетуге тырысып отырмын. Дипломдық жұмысымда балықтарды алған себебім ол ең алдымен қызығушылық және жалпы теңіз түбі 90%-ға зерттелмеген. Сондықтан мен оларды қағаз бетіне түсіріп, әр бөлшегін былай айтса өз басыммен зерттеп отырмын. Материал, мен алған материал ол пастель. Пастельді алған себебім, пастельде өте көп түстер бар, және де түстердің бәрі өте қанық. Және пастельде түстер араласу тәсілі бар. Ол дипломдық жұмысты жасауға өте көмектеседі. Өйткені бір түстің үстіне екінші түсті салсаң, ол жерде үшінші түс пайда болады. Ол өте ыңғайлы. Алған тәжірибе үшін мұғалімдерге және академияға үлкен алғысымды айтамын.